Армысыздар, назарларыңызға әлеует бағдарламасы студияда Алмагүл Женісқызы. Келер жылы Елорданың сол жағалауында бірден 500 шақты астаналықты қабылдай алатын амбулаторлық емхана бой көтереді. Бұдан бөлек қала тұрғындары үшін әрқайсысы 150 адамға қызмет көрсете алатын бастапқы медициналық санитарлық көмек орталықтары ашылады. Бас қаладағы медициналық мекемелердің салыну жұмыстары да жалғасады. Астана қаласы экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Жанат Нұрпейісовтің айтуынша, келер жылы туберкулезге қарсы диспансердің құрылысы жалғасады. Сонымен қатар бюджет шеңберінде дәрілік заттардың сатып алу Надо қаржы бөлінеді. Онда жедел медициналық көмек көрсетуге, емдеу ұйымдарын қан және қан сарысуымен қамтамасыз ету үшін де ақша бөлу қарастырылған. Шаһар бюджетінен одан бөлек әлеуметтік төлемдерге медициналық әлеуметтік мекемелерді ұстап күтуге қаржы жұмсалады. Сондай-ақ мұнда қоғамдық жұмыстарды ұйымдастыру, жұмыссыздарды қайта даярлау және әлеуметтік жұмыс орындарын құру сияқты шараларға бюджеттен ақша бөлу жоспарға енген. Астанадағы тұрғын үй құрылысы тақырыбына келсе, қалалық статистика департаментінің хабарлауынша, биылғы жылдың қаңтар-қараша айларында ауданы 1 032 373 шаршы метрді құрайтын 9536 пәтер пайдалануға берілді. Тұрғын үйлердің жалпы ауданының 1 шаршы метрінің орташа нақты құны 110 мың теңгені құрады. Өткен жылы бұл сома 92,2 мың теңге айналасында болған, ал пайдалы ауданның 1 шаршы метрінің орташа нақты құны 144,6 мың теңгені белгілі, былтырғы жылмен салыстырғанда 18,8 мың теңгеге қымбаттаған көрінеді. Мұның ішінде жеке құрылыс компанияларының салған нысандар да бар. Олар жалпы ауданы 74592 шаршы метрлік тұрғын үйді тұрғызған. Жалпы берілген пәтерлердің үлесінен бұл 7,2%. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырсақ, бұл 3,4%-ға көп. Биылғы 11 айдың ішінде Батыс Қазақстан облысындағы өнеркәсіп орындарының өндірген өнімдері азая түсті. Олардың жалпы құны 1 496,3 млрд теңгені құрады. Бұл көрсеткіш 2012 жылмен салыстырғанда 1%-ға кемін. Мұндай нәтижеге кен өндіру саласындағы газ конденсатының 3,5%-ға азаюы себеп. Ал өңдеу өнеркәсібінің өнім көлемі 130,1 млрд теңгеге жетті. Бұл былтырғыдан 28,6%-ға көп. Мұнда мұнай өнімдерін өндіру 44063 миллион теңгені құрап, 1,7 есеге өсті. Металлургия өнімдері 1,2 есеге артып, 8575,7 миллион теңгеге жетті. Өзге металл емес минералдық өнімдер 10976,2 миллион теңгеге, яғни 1,2 есеге өсті. Және азық-түлік өнімдерін өндіру 6,3%-ға көбейіп, 31798,2 миллион теңге болды. Айта кетейік, соңғысы барлық өңдеу өнеркәсібі көлемінің 25,2%-ын құрайды. ТМД елдеріне тартылған тікелей инвестиция көлемі әлемдік дағдарысқа қарамастан 4 жыл ішінде 69%-ға артып отыр. 2009-2012 жылдар аралығында бұл көрсеткіш 28,5 миллиард доллардан 48,1 миллиард долларға жетіп отыр. Оның 41,3 миллиарды Ресейге тартылған тікелей шетелдік инвестицияларға тиесілі. Ал Қазақстан, Украина, Беларусь пен Ресей ТМД елдері ішіндегі экономикасы қарқынды көшбасшы мемлекеттер қатарында. Еуразиялық даму банкінің интеграциялық зерттеу орталығы келтірген мәліметтер бойынша тікелей шетелдік инвестиция көлемі 7,3 миллиард долларды құраған Түркия алдыңғы қатарда. Кейін 6,4 миллиард доллар мен Италия, Румыния үлесі 5,7 миллиард доллар. Инвестиция көлемі 3,7 миллиард долларды құраған Германия 4-ші орында, ал әрқайсысы 3,5 миллиард долларды құрайтын көрсеткіштермен Ұлыбритания мен Болгария тең болып отыр. Және Форекс Клаб жаңалықтарына кезек берсек, бүгін ақштың Федералды резерв жүйесінің қаржы несие саясаты бойынша жүргізілген отырыстың қорытындысы шығарылады. Бұл сауда нарығындағы ең басты оқиға болмақ. Онда дәстүрлі емес монетарлы ынталандырудың тоқталатындығы жөнінде айтылады деп күтілуде. Осыған орай қаржы нарығында үлкен құбылмалық болады деп болжануда. Алайда инвесторлар өзгерістің айтарлықтай болмайтындығынан үмітті. Егер сенім ақталатын болса, евро-доллар бағамы 1,38 деңгейінде болады. Алтын бағамы да көтерілуі мүмкін, унциясына 1250 доллар, ал Brent маркалы мұнай барреліне 110 доллар көлемінде тіркелуі ықтимал. Әзірге айтарымыз осы болды. Есепсіз дүние жоқ екенін естен шығармаңыздар. Сау болыңыздар.